Мұның да дәуірі өтті. Қазір көк қызыл деп көңіл бөлу жоқ. Бастысы қағазға қойылған баға емес, бастағы білім. Кімнің ойы жүйрік сол уақыттан озат. Себебі бүгінгі әлемнің әбігері бөлек. Экономика ресурстықтан инновациялық қауысу процесінде. Бұдан былай жаханды цифрлық технологиялар билейді. Бұрын адам ғана ақылды болса, енді бәр ақылды. Ақылды ғимарат, ақылды қала, ақылды көлік, ақылды жарық тіпті, ақылды тарахан дегенде шығыпты. Арқасына күн панелі орнатылған жәндік жылжып жүріп айналасына жарық береді. Немесе жүкті бір орыннан екінші орынға жеткізеді. Енді сол ақылдылардың арасында ақылсыз болып қалмау керек шығар. Демек өмір сүру үшін өмір бойы оқу қажет деген сөз. Күрделі сөзбен күрмеп тастамай қарапайым тілмен қайырғанда цифрлық Қазақстан бағдарламасының түпкі мақсатын осылай түсінуге болар. Ендеше айтулы бағытта қандай іс атқарылып жатыр? Цифрлық технологиялар қай салалардағы цифрларды өзгертпек? Сандық жүйе арқылы санадағы жегі құртты жою мүмкін бе? Бүгінгі әрекеттің бүге шүгесін Сәкен Сейітханұлы айтады. Цифрлы Қазақстан бағдарламасының қабылданғанына көп уақыт өте қойған жоқ. Алайда ауыз толтырып айтатын жаңалығы жеткілікті. Мәселен, бүгінгі күні жұртшылық цифрлы жүйенің сыйқырын естіп жүр. Интернет арқылы кез келген затқа тапсырыс беріп, оны Қазпоштадан алуға болатынын біледі. Немесе қол жетпей жүрген кітапты ғаламтордан іздесе табады көреді. Алайда осы айтқан істердің нақты жүзеге асуы көңілге қонбайды. Сондықтан мамандар мемлекеттік қызметкерлермен бірлесіп, цифрлық сауаттылықты арттыруды міндет тұтты. Қазір 80% халыққа жаңа қызмет көрсету мемлекеттік қызметтер 80% онлайн түрінде беріледі. Бірақ оны еліміздің көбісі білмейді мысалы. Сол себептен жаңағы халыққа қызмет көрсету жерлерінде, жаңағы цондарда, Қазпочта желілерінде халыққа жаңағы үйрету жұмыстарын жүргіземіз деп жоспарлап жатырмыз. Жоспарланған іс көп. Содан бір мысал келтіріп өтсем. Интеллектуалды кен орны бағдарламасы шеңберінде алдағы уақытта тау-кен өндірісіне жаңа технологиялар енбекші. Соның есебінен 2019 жылдың соңында 12800 миллион теңге пайда түсетті деген болжам жасалды. Ал Оралдағы трансформатор зауыты заманауи қондырғыларды іске қосты. Кәсіпорын биыл алғаш рет 7 миллиард теңгенің өнімін өндіріп, 10 мың дана трансформаторды шет мемлекеттерге экспорттауды жоспарлап отыр. Цифрландыру бағыты бойынша көптеген жұмыстар атқарылуда. Тапсырысты қабылдағаннан бастап, тапсырыс берушіге жеткізгенге дейінгі атқарылатын цикл. Соның бірі ақылды қойма бағдарламасы, ол бізде бұрын мысалға бір затты іздеу үшін қоймашы көптеген уақыт жоғалтатын болса, ол қазір азғантай минут қана жоғалтатын болады сол затын іздеу үшін. Бұл өндіріс өнімінің ұлғаюына өзіндік әсерін тигізеді. Жоғарыда цифрлық технология ауылдық жерлерге де жетті деп айттық. Соған бір дәлел келтірейік. Мәселен, Атырау облысындағы асыл тұқымды ешкі фермасы инновациялық жаңалық енгізді. Мұндағы уақмалға микрочип бекітілген. Ол қайда жүргені өз алдында оның денсаулығы, сүт беру қабілеті туралы толық ақпарат береді. Жиналған мәлімет тікелей сауын базасына түсіп, мамандардың бақылауына өтеді. Который показывает нам все данные козы. Әрбір сауын малының жеке номері бойынша біз сүттің сапасын, сауылатын көлемін, дене қызуын анықтай аламыз. Бастысы біз өндірген өнімнің тәуліктік айлық көлемін кез келген жерден бақылап отырамыз. Мұндай тың технологиялар жақын болашақта көптеп қолданысқа енеді. Бұлай сенімді сөйлеуіміздің себебі бар. Өйткені 2020 жылға қарай 1249 елді мекен интернетпен қамтылып, 20 мың шақырым талшықты оптикалық байланыс желілері орнатылады. Бір ауылда, мысалы, қарапайым врачтар, егер тез арада бір операция жасау керек, бірақ қалаға дейін барып үлгермейді. Не істеуге болады? Телемедицина қосылып, мысалы, қарапайым тілмен айтқанша, мысалы, Skype арқылы қосылып, Астанадағы білікті врачтармен қосылып, онлайн көмек көрсету аясында, мысалы, операция жасалады. Әрине, осындай қадамдар халықтың өмір салтын жақсарта түсері анық.
оның алғы шарты жасалып та қойған. Мысалы, бүгінгі күні еліміздегі 14 миллион адам 3G мобильді байланысымен қамтылған. 5 миллионға жуық абонент 4G жүйесіне қосылыпты. Ал 2G ұялы байланысы 100% халыққа қол жетімді. Демек, бұл нәтиже сапалы атқарылған жұмыстың нақты көрінісі болса керек.